Ақтауда Орталық Азиядағы мемлекет және дін қатынастары қазіргі жай-күйі мен перспективалары тақырыбында халықаралық форум өтті. Шараға еліміздің теологтары мен шетелден келген сарапшылар қатысты. Мамандар діни экстремизм мен терроризм, деструктивті діни ағымдар мемлекет пен дін қатынастарындағы зерттеуді қажет ететін мәселелерді талқылады. Форум пленарлық және секциялық отырыстар түрінде өтті. Халықаралық жиынның материалдары жинағы құзырлы органдарға ұсынылады. Барлығы айтып жатыр, дін өте нәзік мәселе деп. Бұл жерге терең біліммен келу керек, одан кейін белгілі бір методологиялық басқа да тәжірибелер болу керек. Өйткені көптеген мәселелер осы білімсіздіктен немесе де жалған ақпараттан, үстіртін ақпараттан кетіп жатады.